Шымкентте тегін ғаламтор желісі іске қосылды. Бұл мәселе қала әкімінің жылдық есеп беру кездесулерінде жастар тарапынан жиі көтеріп жүрген сұрақтардың бірі. Осы мақсатқа қала бюджетінен 8 миллион теңге бөлінді. Мердігер мекеме Wi-Fi қондырғыларын қаланың 6 саябағына орнатып шықты. Енді шымкенттіктер мен шаһар қонақтары саябақтарда секундына 8 мегабит жылдамдықта жұмыс істейтін сымсыз жүйенің қызығын көреді. Демалыс орындарының әрқайсысында ғаламторды 300-ден 1000-ға дейін адам пайдалана алады. Бұл игі бастамаға әсіресе студенттер мен блогерлер қуануда. Әзірге тегін қызмет 90 айының соңына дейін жалғасады. Келер жылы да бұл бастама аяқсыз қалмайды деп сендірді әкімдіктегілер.